What are we talking about these days? Right? It's a strong increase misinformation spreading around the world. Shocking news from the social media. Какие-то там мифы или слухи, конспирологиялық теориялар, дезинформация, fake news, misinformation, жалған ақпарат, отсутствие правды. Well, when more than a year into the pandemic, the pandemic basically dominates public discourse. It's fueled by a kaleidoscopic range of misinformation, false news, meddling. We discussed that in FES amongst our colleagues, but we also discussed it amongst our partners. And the result of this was that we want to take a broad approach, take a very, very detailed look at how the pandemic is affecting different aspects of our lives, how we perceive reality, how we perceive political institutions, but also what it did to other areas of our country, of our societies, and the world. We're closely linked to the values of social democracy, which are freedom, equality, and democracy. What do you need for this? Is to have a sober conversation. It's to have a fact-based discussion on how to tackle a huge, huge crisis. Былтыр тамыз айында кофе пейпер жарияладық. Ергебеков Молдияр мен Темірбекова Жанарды зерттеу жетекшілер ретінде шақырдық. Фридрих Эберт қорынан осындай ұсыныс түсті. Пандемия кезіндегі Қазақстандағы медиа қалай таратты бұл ақпаратты, конспирология теориясымен қандай байланысы бар деген сияқты. 50-ге жуық өтініш келді. Біз абстрактілер келді. Бұл абстрактілерді оқып, бірнеше турдан өткізіп, нәтижеде 25 зерттеуді алдық. Мне была интересна эта тема, потому что я уже исследовала медиа в своей работе магистерской. И мне было интересно поизучать теории заговора, как они распространяются, как они влияют в каком-то смысле на общество, особенно в такие кризисные ситуации, как пандемия. Given the complexity of the phenomenon, we took a broad approach. So we were looking at, obviously, what I emphasized at the beginning, fake information, meddling, conspiracy theories, but we also went down a totally different direction and took a look at something like poetry. How did that change during the pandemic? My research focuses on major factors influencing domestic violence increase rate in Kazakhstan during the COVID-19 pandemic and the role of social media covering these issues. Монографияда менің мақаламның тақырыбы бұл COVID жағдайындағы тойлардың медиадағы репрезентациясы. So the topic of my article is basically looking into the narratives and images that the Kazakhstani English-speaking mass media have been projecting outside to the international community with regard to the COVID-19 situation at home. Біздің мақаламыз Қазақстан жалпы медиадағы әлеуметтік мемлекет бейнесі, осы COVID-19 пандемиясы мысалында. Менің осы жобада жасаған тақырыбым Қазақстан жаңалықтарындағы COVID-19 бейнесі Тенгринюс және Холонюс мысалында. Яғни бұл жерде біз күнделікті өмірде тұтынатын жаңалықтардағы фотографияны зерттеуге тырыстық. Осы жаңалықтарда қандай фотография қолданылатынын, ол фотографияда қандай бейнелер көбірек кездесетінін және осы жаңалықтар арқылы қоғам арасында қандай бейне қалыптасуы мүмкін екенін зерттеуге тырыстық. Яғни бұл жерде фотография қабылдануына зерттеу жасалған жоқ, бірақ негізгі бейнелерді анықтауға тырыстық. Я решила взять два самых популярных частных телеканала в Казахстане, КТК и Евразию, потому что это новости, которые смотрят больше всего, и сравнить их, допустим, с одним из государственных телеканалов. С началом карантина телесмотрение выросло на 22%. Люди стали смотреть новости больше, на 42 минуты больше, чем в докарантинные какие-то времена. В глаза бросились две вещи, два феномена. Первое – это сильная критика коммерциализации здравоохранения. Очень сильная критика была в наших СМИ, в социальных сетях. Это первое. С другой стороны, мне было интересно наблюдать, что данная критика коммерциализации медицины, коммерциализации системы здравоохранения не сопровождена идейно концепциями о правах человека.
I believe that our media is still developing and growing in terms of making analysis, journalist investigations. One of the most interesting conclusions and probably depressing conclusions was that the level of analytical materials among 2,500 articles that I looked through was extremely low, so it was around 3%. Нельзя запрещать распространять информацию, то есть нельзя просто сказать, ради того, чтобы не было фейк-ньюс, мы запретим, в принципе, распространять информацию. Меніңше пандемия кезінде медиа толығымен өз қызметін атқара алмады. Себебі медианың ең негізгі қызметі ол коммуникация орнату, біздің күнделікті өміріміздегі болып жатқан өзгерістер мен оқиғаларды түсіндіру арқылы біздің болашағымызға мақсатты түрде жақсырақ шешім қабылдауымызға көмектесу. Бірақ медиа бұл нәрсені жасай алмады деп ойлаймын, себебі жалпы мемлекет пен қоғам арасында болсын, қоғамның өз ішінде болсын, немесе тіпті қоғам мен медицина қызметкерлері болсын, арасында коммуникация орнатылмады. Я думаю, данная книга, данный сборник даст большой импульс именно для решения самых насущных проблем, которые стали явными во время пандемии. Мне кажется, книга создает очень важный прецедент. Мы должны говорить, что произошло, что поменялось, что, возможно, будет в будущем. Потому что эта книга, когда вы откроете первые страницы, почитаете, она покажет, насколько важно взаимодействие общества и государства в обоих направлениях. Насколько важен вопрос доверия, как между государством и обществом, так и между разными людьми в обществе. Біз Фридрих Эберт атындағы қор офлайн және онлайн дискуссияларды ұйымдастыруға тырысамыз. Қазақстанның бірнеше қалаларында өткізуге жоспар бар. Жоба нәтижесінде 20 мақалалар шықты. Олар қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде жазылған. Оларды біз аударып, 3 тілде 3 бөлек монография шығарамыз. Осы монография онлайн түрде де қолжетімді болады.